облыс пен қала мәслихатына үміткерлер сайлау Қапшағай қаласында да өз дәрежесінде ұйымдастырылуда. Қала тұрғындары 5 күндік мерекеде жатпай таңмен таласа тұрып, көтеріңкі көңіл-күйде сайлау учаскаларына келіп дауыстарын беруде. Сайлаушыларда сайлаудың халықтық мерекеде өткізілуіне күш салып, бір жерде концерттік бағдарламалар ұйымдастырса, ал мына біз тұрған нөмірі 837-ші сайлау учаскінде ұлық мерекенің ұлығасы Наурыз көже тарқатылуда. Жалпы біздің қаладан қала мәслихатына 41 облыс мәслихатына 3 үміткер қатысып отыр. Ал осы үміткерлер сайлау үшін қалада 32 сайлау учаскесі құрылған, онда 329 адам жұмыс істеуде. Ал осы сайлау жұмысын қалада 47 комиссия бақылап отыр. Жалпы қала бойынша сайлаушылар тізімі 35329. Солардың бірі қаланың ең қарт тұрғыны Ефросима Ляшенко. 101 жастағы кейуана жүру тұрудан қалған сөйлеуге әлі де келмейді. Әйтсе де көкірегі сайрап тұр. Ғасырдан аса ғұмырында сайлау науқанын қалт жібермеген. Абзана бүгінгі сайлауда өз таңдауын жасап, 80-ге таяған қызы Раисаның көмегімен дауыс берді. Дауыс берушілер толассыз келіп жатқан сайлау учаскелерінің бірі нөмірі 838-ші нысан. Мұндағы сайлаушылар арасында жасы да, әр қадамын әрең басқан қарты да бар. Қайсысы да өз таңдаған партия мен үміткерге іштей сенім білдіріп, байлам жасап келген. Ел игілік үшін жасалып жатқан бұл шара мағынасын ұққанға мейрам дейді 83 жастағы зейнеткер. Мен алтыда тұрып алдым өзім. Дауыс беру деген адамға қандай жақсы. Ол дауыс беру керек қайткен күнде. Елдің болашағы үшін, барлық нәрсе болу үшін. Ал Еңбекшіқаз ауданы Байтерек ауылының тұрғыны Ақжол Хасенғали сайлауға алғаш қатысып отыр. 18 жастағы жігіт саяси маңызды қадамға тыңғылықты дайындалған. Әр үміткердің жүзін таниды, сайлау алды бағдарламасын біледі. Сондықтан бүгін таңдау жасап өз даусын берді. Бала кезімде ойлаушы едім, сайлау аса маңызды емес деп. Өйткені бала болдық, кіші болдық, бірақ өсе келе үлкендеріміз құлағымызға құйды, сайлау өте маңызды. Өйткені сайлауға түсіп жатқан ол мейлі президент сайлауы болсын, депутат сайлауы болсын, ол ел қамындағы азаматтар болғандықтан біздің Қазақстан, өзіміздің отанымыздың өсіп өнуіне, өркендеуіне ықпал ететін азаматтар болғаннан кейін бұл өте бір жауапты іс. Сондықтан да мен өзімнің жауапкершілігімді сезініп, өзімнің дауысымды беріп келіп отырмын бүгін. Қазақстанның бір азаматының, әрбір азаматының бір бұл парызы деп ойлаймын. Байтерек ауылдық округі аудандағы халқы көп мекен, 5000-ға жуық адам тұрады. Көп ұлтты, тіршілігі қайнаған аймақ жұрты ел мүддесі үшін өткізілген шаралардан сырт қалмайды. Сайлауда да белсенділік танытты. Дауыс беруші көп болған соң екі сайлау учаскесі құрылды. Тұрғындар лек-легімен кезекке тұрып, дауыс беріп арқа жарға. Осыны көп жылдар бұрын ауылдарда ең кемі 95%-дан аз кемейді дауысшылар. Қалаға қарамды енді мына ауыл сондай, біздің менталитет басқаша. Сондықтан бүгінде мен ойлаймыз, біздің халқымыз өзінің бірлігін көрсетеді, бәрі дауыс береді, қалаған партияларына, қалаған кандидаттарға мәслихаттарын деп мен өзім ойлаймын. Егер Еңбекшіқазақ ауданында сайлаушылар саны 140 мыңға жуық болса, Іле ауданында 106 мыңнан асады. Ең үлкен сайлау учаскесі аудан орталығы Өтеген Батыр кентіндегі халыққа қызмет көрсету орталығында. Біздің сайлау учаскесі бойынша 1500 адам дауыс береді осы сайлаудан. Осы уақытқа дейін 4 сағат ішінде 600-ден астам адам дауыс беріп кетті. Бізде таңертен ерте келген дауыс берушілер болды, сағат 6-дан бастап күтіп тұрды. Сайлауды өткізуге жауаптылардың айтуынша аудан бойынша 69 үміткер бар, оның 15-і облыстық, 24-і аудандық мәслихатқа үміткер. Жазира Исаева, Степан Мерешко, Абзал Нөсіпов, Жетісу телеарнасы.